Portugalya құрамасы мен Real командасының шабуылшысы Криштиану Роналду өткен маусымдағы Еуропаның үздік футболшысы атанды. Ал кеше Еуропа лигасының плей-офф кезеңі аяқталды. Қазақстандық командалар топтық кезеңге өте алмады. Қазақстандық командалар биылғы Еурокубок маусымын аяқтады. Астана топтық кезеңге бір қадам қалғанда тоқтады. Испанияның Вильярреал командасымен жұп құраған елордалық ұжым қос кездесу қорытындысы бойынша 0-7 есебімен есе жіберді. Сырт алаңдағы қарымта ойында Вильярреал қосалқы құрамдағы футболшыларын алаңға жіберіп, ірі есеппен жеңіске жетті. 21-ші минутта Лусиано Виетто есеп ашып, үзілістен кейін тағы да мергендік танытты. 60-шы минутта Астана қорғаушысы Виктор Дмитриенко ереже бұзып, төреші елордалық команданың қақпасына 11 метрлік айып добын белгіледі. Бруно Сариана мүлт кеткен жоқ, нәтижені еселей түсті. Араға 7 минут салып, Науэл Лейва матчқа нүкте қойды. Есеп 4-0, Вильярреал жарысты жалғастырады. Астанаға қарағанда Ақтөбенің жағдайы тәуір еді. Алайда Газаев шәкірттері Легияның осал тұсын таба алмады. Өз алаңында 0-1 есебімен ұтылған Ақтөбе Польшадағы қарымта кездесуде 2 доп айырмасымен жеңіліп қалды. Легия 26 минутта алға шықты. Әріптесінің тамаша пасын керегіне жаратқан Михал Кухарчик есеп ашты. Польша командасы 2-ші таймда да жақсы ойнады. 66 минутта Юрий Лагвиненко ереже бұзып, Ивица Вурдоляк пенальтиден есеп айырмасын еселеді. Қорытынды есеп 2-0, Легия Еуропа лигасының топтық кезеңіне жолдама алды.